Сәлеметсіздер ме, екінші сынып білім алушылары. Бүгін біз сіздермен қазақ тілі пәнінен онлайн сабақ өтеміз. Сабақтың тақырыбы дара және күрделі етістік. Ортақ тақырып қоршаған орта. Сабақтың мақсаты дара және күрделі етістікті анықтау. Бағалау критерийлері. Етістіктердің дара, күрделі екенін ажыратады. Дара етістік пен күрделі етістіктің ерекшелігін анықтайды. Бас әріп пен кіші әріптің биіктігі мен мөлшерін сақтап, оларды байланыстырып, көлбеу және таза жазады. Балалар, айналамызға қарап көрейікші. Жан-жануарлар мен өсімдіктер, жел мен ай, күн мен алыстағы жұлдыздар, осылардың барлығы да табиғат деген ауқымды ұғымды білдіреді. Ал енді біз осы қоршаған ортаны қалай қорғаймыз? Келесі бейнероликті тамашалайық. Қоршаған ортаны қорғау түрлері. Ежелгі заманнан бері адамдар кейбір аймақтардың маңыздылығын түсініп, ол жерлерді қорғауға алған. Алғашқыда бұл аймақтарда шағын ормандар, ағаштар, бұлақтар, таулар немесе жартастар қасиетті болып саналды. Патшалар ормандардың басым бөлігін корольдікке тиесілі деп санап, ол аумақтарда өздері аң аулаған. Осы қорғау түрі орман ресурстарын пайдалануды шектеген. 19 ғасырдың басында қоршаған ортаны қорғау ең құнды әрі әдемі аудандардың табиғилығын сақтау идеясы пайда болды. Ең алғашқы табиғи қорық 1805 жылы Данияда құрылды. Кең көлемде қоршаған ортаны құқықтық тұрғыдан қорғау ең алғаш рет Құрама Штаттар үкіметімен ұйымдастырылған. ақш конгресі 1872 жылы 1 наурызда Йеллоустон ұлттық саябағын құрды. Ұлттық саябақтар кейіннен Австралияда 1879 жылы, Канадада 1885 жылы пайда болды. 20 ғасырдың басында қоршаған ортаны қорғаудың бұл түрі бірқатар Европа елдерінде енгізілді. Дания, Швеция, Ресей. Қазіргі таңда әлемде 3000-нан астам ұлттық саябақ бар. Осылардың ішіндегі айрықша маңызға ие саябақтар халықаралық заңмен қорғалған. Жақсы балалар, етістік туралы не білеміз, есімізге түсірейік. Заттардың қимылын, іс-әрекетін білдіретін сөз табы. Етістік не істеді, не қылды, қайтты деген сұрақтарға жауап береді. Етістік құрамына қарай екіге бөлінеді. Дара етістік, күрделі етістік. Дара етістік бір сөзбен ғана тұрады. Мысалы, салиқа биледі, жел тұрды, бұлбұл сайрады, дәрігер емдеді, күн жылынды. Бұл жерде биледі, тұрды, сайрады, емдеді, жылынды сөздері сөйлемде дара етістік қызметін атқарып тұр. Ал келесі суретте күрделі етістіктерге тоқталамыз. Күрделі етістік екі не одан да көп сөздерден тұрады. Мысалы, жемістер бақта пісіп тұр. Егін де пісе бастады. Диірменде ұн тартылып жатыр. Ұнды қапқа салып жатыр. Адамдар нанды дүкендерден сатып алады. Сөйлемдердегі пісіп тұр, пісе бастады, тартып жатыр, салып жатыр, сатып алады сөздері бұл жерде етістіктің күрделі етістік қызметін атқарып тұр. Жақсы балалар, яғни біз етістіктің дара және күрделі болып екіге бөлінетінін білдік. Яғни дара етістік бір сөзден тұрады. Жазды, көрді, ұшады. Ал күрделі етістік екі не үш сөздерден тұрады. Жазып отыр, көріп жүр, ұшып бара жатыр. Жақсы балалар, енді біз ережені біле отырып,
оқулығымыздың 78-ші бетін ашып, 20-шы жаттығуға назар аударайық. 20-шы жаттығуда дара етістік пен күрделі етістіктің ерекшелігін анықта дейді. Дара етістік жазды, ұшты, жүзді, күлді, түсті. Күрделі етістік жазып отыр, ұшып бара жатыр, жүзіп жүр, күліп отыр, түсіп кетті. Жақсы балалар, яғни дара етістік бір ғана сөзден тұрады, ал күрделі етістік 2 немесе 3 сөзден тұратынын білдіңдер. Жақсы балалар, енді ары қарай жұмыс дәптерімізді ашып, 109-шы сабақтағы 22-ші жаттығуға назар аударайық. Яғни берілген өлеңді қатесіз көшіріп жазу, етістіктерді табу, дара, күрделі етістіктерді ажырату. Жақсы балалар, бүгінгі сабағымызды сіздер дара және күрделі етістіктің ерекшеліктерін ажырата алдыңыздар. Енді үйге тапсырма 80-ші беттегі 24-ші жаттығуды орындап келесіздер. Яғни дара етістікті күрделі етістікке айналдырып жазу және ереже жаттау. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.